Ақмола облысында жер дауы ушығып жатыр. Наразы жұрттың айтуынша бүтіндей бір ауыл жеке меншіктің қолына өтіп кеткен. Мазасы қашқан тұрғындар тіпті туған ауылын тастап, өзге елді мекендерге көшіп жатқан көрінеді. Сөйтсек барлығы ауылдың аумағын бөліс алмай жүрген екі кәсіпкердің кесірі екен. Максимовка ауылының маңындағы 15 000 гектар жерді 2002 жылы Сартерек жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жалға алған дейді тұрғындар. Ауыл шаруашылығын дамытуды көздеген серіктестік жердің бір бөлігіне егін ексе, қалғанын мал жайылым ретінде қолданып келген екен. Ауыл тұрғындарына назардан тыс қалдырмай, оларға мешіт салып бердік дейді серіктестік басшысы. Бірақ тұрғындардың айтуларынша, ауыл түгелімен Сартерекке жалға берілген. Уақытша меншікке берілген жердің аумағында жайылым мен алқаптан өзге ауылдың барлық үйлері, автокөлік және пойыз жолдары, тіпті зират та бар дейді ауылдықтар. Потом, когда Сартерек забрал. Маған көп балалы ана ретінде 91 гектар жерді пай ретінде берді. Біз жерді пайдаланып, өз күнімізді өзіміз көріп жүрдік. Ауылдың жері Сартерек жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне берілгеннен кейін жағдайымыз тым қиындап кетті. Бізге тіпті пайға берген жерлерімізден шөп шаптыруға да мүмкіндік бермейді. Керек болса 5000 теңгеге сатып ал дейді. Сартерек серіктестігінің басшысы бұл сөздерді жоққа шығарады. Камераға сұхбат беруден бас тартқан азамат 2002 жылы жалға алған жерім 4 жылдан кейін жергілікті әкімдіктің шешіміне сәйкес спецтранзит серіктестігіне берілді дейді. Соңғысы ол жерде ауыл шаруашылығын дамытамын дегенмен демалыс орталығын салып тастаған көрінеді сөзінше. Ал аталмыш компания басшысы керісінше ауыл жеріне алдымен өзінің елі кеткенін айтады. Ал Сартерек басшысы спецтранзит жерді жоспарсыз қолданып отыр десе, аудандық әкімдіктегілер керісінше Сартеректің ісін заңсыз деп тануда. Космос технологиясын пайдаланатын ұйымның анализдерін, жаңа сараптамасын іске қосуды сұрап отырмыз. Сол космостан түсірген жаңа нелер, суреттер, сол жаңа біздің немізді дәлелдейді. Бұл аталмыш жерге қатысты алғашқы сот емес, толассыз дәйектер мен дәлелдерге қарағанда соңғы отырысында жақын арада бола қоймайтын түрі бар. Самал Қабышева, Ерболат Асылбеков, Фариза Қамидоллағызы, Информбюро, Ақмола облысы.